Ассалаумағалейкум, құрметті YouTube көрермендерім! Міне, сіздерге домбырада тартуға арналған «Аягөз, қайда барасың» әнін көрсететін болам. Міне, мына сандар арқылы санап табамыз. Тек үйренуге өте ыңғайлы. Міне, 0, 2, 3, 3, 3, 3, 2, 3. Міне, сандары барлығы дайын жазылып тұр. Жаным маған дарасын, торып сезім қаласын. Тек сандарды санап табамыз. Үйренуге ыңғайлы әдістердің бірі. Міне, бесінші перне, бесінші перне, барлығы дайын жазылып тұр. Алдағы уақытта күй жинағын да шығарамын, бұйырса. Кім алғысы келеді, жаза беріңіздер комментарийге. Әзірге осы әндерді беріп жатырмын. Осы әнді алу үшін комментарийге жазыңыздар. Комментарий қалдырсаңыздар, мен бұл